Қазақ медицинасының тарихы 4-5 ғасырмен өлшенбейді. Оның тамыры тым тереңде жатыр. Үш бірдей кітабы жарық көрген академик Қайрат Айдарханұлы осылай деді. Жалпы медицина саласына дәрілердің 90% табиғаттағы өсімдіктер мен жануарлар организмінен дайындалады. Қазақстанда дәрілік шөптердің көп бөлігі Алтайда өседі, ал қалғаны ыстық белдеулікте, әсіресе оңтүстік жақтағы құмды аймақтарда басым. Автор Қытайдың Шыңжаң аймағында туып, дәстүрлі медицинамен қоса Тибет медицинасын қатар меңгерген. 2005 жылдан бері тарихи отанды өмір сүреді. Бүгін тұсау кесілген үш бірдей кітап қазақ руханиятына қосылған тың туынды боларына сенім білдірді. Біздің балалар кішкене жаңадан туғаннан кейін 1-2 жасқа шейін жел шетпе шетпе деген болады. Шеп майына, шар майына су көп болады. Сол кезде сіз қазақтар қойдың шегін тартады, қарын тартады. Болды, ішіндегі суықты айдап шығады. Неге? Тамақ ауырады, тамағына қойдың құйрық майын жағады. Бір жерінен немене болса істетеді, неге істетпейді? Ал әзір әлсіз адамдарға айтады, сіз саумал ішіңіз дейді. Биенің саумал ішіңіз деп жүр. Ал туберкулез науқастарға біз түйенің шүбәтін істейміз.